Солтүстік Қазақстанда қазақтың ұлттық аспаптарын көне әдіспен жасайтын танымал шебер тұрады. Ғабит Мүсірепов ауданының тұрғыны Көшербай Қасымов домбыра мен қобыздың түпнұсқасын айнытпай жасайды. Оның қолынан шыққан басқа да бұйымдар түрлі көрмелерде жоғары бағаланып, халық арасында үлкен сұранысқа ие болып жүр. Ағаштан түйін түйген шебермен тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тілдесіп қайтты. Мынау ожау. Бұл негізгі қазақтың баяғы ерте кезден істелген технология бойынша жасалған. Мысалы үшін бұны суық суға салсаңыз да, сық суға салсаңыз да бұл жарылмайды. Көшербай Қасымов ағаш оюды кішкентай кезінен жанына серік етті. Оның қолына тиген қарағай, қайың, терек ағаштары әп-сәтте бұйымға айналып шыға келеді. Шебер сүйектен де түйін түйеді. Мысалы Ғабит Мүсірепов бір сөзі бар ғой. Әдебиеті мен өнері ол болмаған халықтың ұлы болу мүмкін емес деген сөзі бар ғой. Сондықтан да мен мысалы Қазақтың бұрыннан келе жатқан ата-бабамыздан келе жатқан өнерді мысалы үшін бойдағы бар өнерді бұлау келе жатқан жеткіншек балаларға дәріптеп әрғай жеткізсін деп ойлаймын. Көшербай Сырымұлы ағаш ою сыныбын ашып, өнегелі өнерге жастарды баулып жүр. Оқушылары түрлі көрмелерге қатысып, ұстаз атын үстем етіп келеді. Солардың бірі Арман Тайжан. Жақында мамамның туған күні болды, оны тоже сыйлық сыйладым. Өте қуанышты болды. Және де өз қолымнан, өз жүрегімнен істеген қолыммен анаға шын жүректен сыйладым. Оқушылар жасап шығарған кәде сыйлар көздің жауын алады. Ұлттық өнерді ұлық еткен ұжым сабақ соңында күй тартып әнге салуды әдетке айналдырған. Ал Көшербай Сырымұлы мемлекеттен несие алып өз алдына кәсіп ашуды жоспарлап отыр. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев және Дмитрий Рура.